бақсылық қасиеттің өзі не қылып алла тағала саған берген ол нұр дегенді ойлайды да, бір нұр деген бір тәтті зат, нұр деген ұл ғой. Сен бақсылық қасиет сол сенде нұрды сіңіретін қабілет көп. Сондай қасиет болғаннан кейін енді ана сен нұр оны меңгермегеннен кейін сен ішіңде мынандай ұл толып кеткен. Егер де сен осы мына саған берген ұлды кез келген басқа біреу алатын болса, ол іріп кетеді да, шіріп өледі. Бірақ сенің көтеріп жүріп өзің, өйткені сенде соны көтерген имен бар. Әр адам ол да бір ненің рух дегеннің өзі мына асқазан сияқты, әр адамның асқазаны бөлек болады рухты қорытатын. Сонан кейін енді осыдан кейін сен енді жендетке айналып аласың да. Жаңа мен інім байқадым, ана келінге айттым, болмайды сен мына неңда келіннің ана етегін жауып тұр, сенде бақсылық қасиетті келінді өлтіресің дедім. Маған айт, жұрт деген бәйдәлеп айтады, жүріңе сіңіп кетеді, сен дүңк дүңк көтергізесің бір деп. Сосын сол кезде айтқан ғой, алдыңда батпақ тұр ғой ертең. Соған ақында бір жыл, бір жыл ма, бір емшінің өткен жоқ, келін ауырды, көкірекке рак болды, 5 жыл қиналды, өмірден өтті сонымен. Міне, соның несінен кетті. Соған мен інім себеп болды. Бұрған ол түсінген жоқ ертең ақыретке барғанын. 60 баласы болды қалды. Соған қырқына мен несіне барып қырқына бардым да, қарап отырсам бәрі жылап отыр да. Өзім әлі не қылып барғам, алым соған шешесін сұрам, неге жылап отырсың дедім да. Қызым емес па деді. Шақыр ана күйеуге алдым дедім. Мен шақыр дедім. Қолдан өлтіріңдер сендер дедім да. Ана қалған қыздарың еге болды. Сол осындай жағдай болды. Сонда не болды? Мен мысалы жаңағы інімдегі тұрған сол ана бақсылық қуат. Одан кейін әйел етегін ашып қалай болса сұрағаннан кейін болды. Оның ана ұлдың бәрі барды да өртеп жіберді ішінің бәрін. Қазір осындай жағдай көп. Енді әйелдер бар кәдімгі тегі мықты да, оған ешқашан да ашып ана ариятсыз жүрген солардың бәрі жинаған қаншықтықты ұлдың сосын біреулерінде кобра жылан бар. Ана жылан уы бар да, сосын не істейді ол ана жылан уы бар да, анда санда кәдімгі бір өз уақыты келеді сол кезде ұлын шашады, ұлын шашады күйеуіне барады. Ана күйеуінің ақыресін бәрін жауып тастайды да, мәңгілік күйеуі. Я болмаса көшеде біреумен ұрысады, соған бір қуат алады да, бір тұрады да. Осындай әйелдердің бәрінен өткен. Енді оны қарасаң ана күйеуінімен келіп таңғаламын, сондай уға шыдап жүрген күйеу де еркек, ол мәңгілік қайта сол сондайларға кәдімгі ескерткіш қою керек, сондай қатынның ойына шығарып шыдап жүр, өмір сүріп жатыр. Егер де оған басқа ұлт болатын болса, ана ұлт алатын болса, баяғы қырып қалар еді да. Мына Қытайға ана неге шығып жатыр дегендердің бәрі, олар әшендер олар, тегі әлсіріп кеткендер да. Ана тегінде сондай нелер бар да, сол Қытайға басқа қосын баяғы өлтіріп тастайды біздің қа. Біздің қырғаннан қыздарымызда сондай нәрсе бар. Еркектерде сондай бар, сенде жендеттік бар. Саған кез келген әйел шыдамайды, болмайды. Саған сен өзіңе байлық соны қорытатын әйел болу керек. Оны Құдайдың не қылып береді, көрсетеді. Мына әйелге сен лайықсың деп. Я болмаса сол әйелді өзі дайындайды. Міне бар түйіні өткені сол не, сенде қолыңда қара қуат деп тұр ма, сол қарасы ма, сол тұрған нәрсе ол тұрған сол ұл сенің ұрығыңмен бірге бөлінетін. Ол ана әйелдердің жақынын бәрін неғып жіберуі мүмкін. Мен бұл осы қазір бір қасиет дейді, қасиет меңгерсем қасірет дегеннің өзі ол қасиет деген теріс нәрседен пайда болады. Біз ойлаймыз ол қасиет деген о алатта қуанасы, ол бәрі көбісі теріске айналып кеткен. Қаншама жыл біз енді үзіп алдық бәрін. Бұрынғы заманда шығар қонған бірінен бірі. Қожалардың өзінде де қазір қасиет жоқ, үзіліп қалған. Үзілмесе қазір осындай болады ма, қыздардың бәрі жынданып жатыр да. Бір ата басы болған мен сол ғой енді. Үшінші атама әулие болған, оны енді ауылдағылар да біледі. Сен атаң үшінші атаңа әулие болған деп. Енді сонан кейін сен енді сенің өзің қолыңда кәсібің қандай? Ой, мен кәсіп істемеген кәсібім жоқ менде. Мына көрдің ба, мына осындайлар аман қалады. Неден? Мына темір өнер сондай ұстаса, ұсталық қылса, олар ана мындай не қылмайды. Семьясы да дұрыс болады, нені отан, ана өнерінен меңгеру керек. Атауында бақсылық бар ма? Міндетті түрде өнерді меңгеру керек. Сонымен сен ана кәсібің сондай болады. Осылардың көбісі не істейді? Анау басқа жаққа ауысып кететін кезде ана бақсылыққан сол ана ойып кіреді, осының бәрін бытшытын шығарады міне бүгін тұқым. Талай айтқан маған, сен атаң келіп тұрады қасыңа, не бақсылық болған атаң бар деп. Міне сол сондықтан мен қазір көбі сондай бақсы болған атасы бар, бәрі сауда саттық жеңін ана мынауға кетіп қалғанда сосын тұқымдар бұзылып жатыр. жеті атамды көтердім мен. Ол батада маған айтып берген, осыдан 2 жыл бұрын айтқан.
Ай, ол, оған, оған мен сенбейм. Сенбейтін себебім, қазір оның бәрі көз түйісіп қалды. Жеті атаны, мен осы жақындағына, осы қадыр түнінде жеті атаны көтерім деп. Мен іздеп тұрып барғаным, енді менің еңбегіме сенің екенің екен салыстыра келмейді. Бір, сол 45 атан кезекте тұр деді. Енді өткені жеті атан көтерілсе, сен мынандай жағдайда жүрмейсің. Әрбір көтерілген атан буынның сен өзің алатын соның рахметің бар. Әр ол сенің өрісіңмен байланысты. Сен өрісің, жеті өрісің толық болмаса, жеті атан қайықтан көтеріледі ме соған таңғаламын деп, ол өтірік нәрсе ол. Сен ана жеті өрісің толық болмай, сен жеті атан өрсең қазір санам деген сондай дәрежеге, деңгейге жету керек. Сен ана басыл қасиет меңгермесең сен, қайықтан сен нешінші атан басылып деп отырсың. Ол оны білмеймін. Мен ғой, үшінші атан бар, төртінші атан бар. Сол бақсылық атанның сол кезең ғой, сен сол бақсылықты меңгеруің керек міндетті түрде. Сонда бар жеті атан. Маған айтты, жеті әруақ деп. Мен жеті атан ба, жеті әруақ? Жеті атан көтеріп жеті әруақ. Енді 40 деп ме, 41 мың кезекте тұр деді. Қарас, мен жағдайым өзімде сондай болды. А сол қазір енді көп ана өтіп канал дүниені қонған батаны, кәдімгі мені жұртты алдап отыр да. Енді білмеймін, Нұрғиса өтірік айтпайтын шығар деп ойлаймын. Мен басқа біреу шығарса, мені көп сене білмейді да қазір уже. Мен сол Нұрғиса, Нұрғиса түбі осы айдың өзін сенбеймін да. Сен айтып отырсың ғой. Мен осыларға сенбеймін мынау тұр. Онда ана біздің ана аққуларды көрсем, а, мен осының алдында аққулар бар. Олар кәдімгі кім айдың осы жерден былай алып тұрып тұр. Олар ана Нигериядағы адамдарға сағат бергісі қоятын еді да. Иті қандай екен, киімі қандай екен, жұрт шалқасын ғой. Сосын ана тұрған мәшиненің тұрған мәшинені ғана айтсаң болды, қай жерінде қай жерді бұзып тұрғандарын айтып беретін да. Мүмкін емес. Онық болатын болса, 1200 шақырымнан кейін бір милиция бір неміз бар, нағашыларымызды учаскеге жұмыс істеп, мен мынандай күріш ұрланды, пәлен ұрланды дегенде, осы Алматыдан тұрып тауып беріп отыр. Осындай өтті ғой, мен сондай жатырмын. Мен солардың өзін сенбеймін да. Өйткені неге бұл ғана сенің қазіргі жағдайыңдағы көп құпияны бұл кімдер айнұр да басқалар шеше алмайды. Ал сөйтіп алдайды. Көрдің ба ол көп алдауға соған. Сондықтан оны білмеймін мен. Нұрғиса кім ол? Нұрғиса енді ол маған іншек болады, ол маған өтірік айтуы мүмкін емес. Жоқ, ол өтірік айт, ол өтірік айтқысы келмейді, ешкімді өтірік айтпайды саған. Ол өтірген анау тұрған ол тазалығына байланысты арпалыс деген саған қалай да, егер де сенде бақтылық қасиет бар ма, қандай бір керемет сенің жақын болсын, сол ортада әбіліс тұрады саған ана ақпаратты жеткіздірмейді, сенің көзіңді байлап тұрады. Енді қара, мен бәйбішем, енді қан төрт балам өсіріп, сол маған өтірік айтуы мүмкін ба? Мүмкін емес қой. Осы ата жолының жазбасын, алты жазбаны солардың арқасында жазылды да. Сөйтіп отырып, бір күні маған хабар берді. Сен ана жеріңде өзгерт деді анау ол. Мен көңілім қаламады. Неге өзгертуім керек? Ол дұрыс емес. Мен қандай шәкәрімді өзгертемін деген сияқты ой пайда болды. Сөйтіп бір аянмен көрсетіп, үйдегі телефон тұрғызып шығып қойды. Яғни алдында әбілеспен екеумізді Мұхаммед пайғамбарымыз көрестірген, міне мойнымнан ұстатты, мына мойнымды биылға тана басып кетті. Сенің әйеліңнен келініңнен ұстай білген. Солар мен әйелімен келінім маған жамандық жасамайды ешқашан да. Бірақ жалған ақпарат келді. Неге? Сол араға тұрып алды. Сосын екеуміз соғыстық. Менікі дұрыс дейді. Мен айтамын, сенікі дұрыс емес. Сен маған өтірік ақпарат шығарып тұрсың десем айтады. Анау Бижан келді, Кенжебай келді, бәрі шалқасынан түскен жоқ па дейді да. Неге соларға дұрыс емес, саған дұрыс болады да, саған неге дұрыс емес дейді. Маған айтамын, маған дұрыс емес. Міне осылай салады. Сондықтан қазір ол әр нәрсенің сен өзіңнің деңгейің бар. Саған деңгей, сен өзіңнің деңгейіндегі сенен тақуалығы биік тұрған адам ғана саған дұрыс ақпаратқа саған неғады. Сен егер де тақуалығынан, жасың үлкендігінен неғылатын болсаң, саған ана жастар ешқашында дұрыс ақпарат шығарып бере алмайды. Неше де олып кім деген? 40-тан асты ғой. 40-тан асты. Мені жасты. Мені ғой, бірақ сенен төмен тұр ғой. Бір, ол тақуалығы қандай? Бес уақыт намаз оқитын кәдімгі бұны? Жоқ, болмайды. Таза немен жүр ма? Иә. Бес уақыт намазменен? Жоқ, намаз. Әйелі де сондай ма? Үйленбегендер. Онда дұрыс емес. Міне. Жоқ, онда әлі үйленбесе. А, міне, онда үйленбесе, онда қақпанға толып түсіп жүр. Себебі неге? Мына әйел таза көші. Әйелсіз еркек мына бақсылықты нендейді? Меңгере міне. Бұл табиғатыңнан екі жартылын. Ана бойдақ жүрген еркектер, ана керемет таза ақпарат дұрыс, онда қуат болады, онда таза сұлық қасиет болады, бірақ онда
ана толық ақпарат алып не болып, оның қаны таза емес болды. Өйткені ұрықтың өзі шірейді, сасиды. Ана ұрықты уақытылы алмасып отыру керек. Ол цикл. Ол табиғаттың заңында. Оны бір емес, бірнеше рет айтты ғой енді. Одан кейін айта бересің. Жоқ, биыл осы енді алмақ дейді. Айша, енді ал сол кезінде солдатанды көтердің сен. Сол кәрематтардан да кәрематы ауылдың қасында жүр. Иә? Яғни біз ана Мәдина дейді, Сандуғаш дейді. Бәрі айнап келгенде небір кіремін азаматтар жүрді да. Олар енді ауылдан кім дейді бұл? Бар ма? Өзің білесің, сол Нұрғиса басқа ауылдан бүйік болды ма? Ақылмен ойлайшы, неге ауыл алданды? Егер ауыл алданбаған кезде ондай ақырет болуы ма еді оған? Біз ойлайсыз, сен былай еш қарапайым тұр, міне ақыл ғана сал. Алданды неге? Алданды ғой, алданбаса ол енді осындай сондай іші құрттап кетіп өлді ма? Кім? Ауыл. Асқазан құрттап кетіп өлді ғой. Біреулер оның аварияна болып дейді, қалай ол? Енді ендеше мен соның қасында жүрген, соның сенің оқымағаның деп атында соның өткен мен өз басымнан қалай іштен құрттайтын ауылдың басына бүгін барып тұрып сұрадым, маған айт кімнен болды? Солай айтты, біреу ұлады деді, біреу мен басына барып тұрадым, құрбандық шалдым, батар келді, аққың ауылын ақтарлықтың тартқан кезде сонда білесің мен жағдайым деді. Сол жағдайға мен өзім әйеліме түстім да қақпанға. Білезігін жоғалтып алған, балдар білезік әкеліп берген, ол қышты алып тастаған, сөйтті менің білезігім маған тамақ, сонда ішім құрттап кетті. Қазір де сондай, сәл нәрсе не болса, ішім құрттап шығады. Міне ол өйткені нұр көбейген сайын, ол ана тазалық міндетті түрде келеді. Ақпарат деген ол мына өзім тазалықпен байланысты. Әйтпесе ана бойдағы жүріп, ол керемет болды, шынды ол сені ешкім саған жамандық ойламайды. Ажа да жамандық ойлаған жоқ, басқа да бәрі болсын дейді. Бірақ ол екі ортада біздің білмейтініміз. Сол ана әр адамға лайықты, әр адамға соның өзінің аңдушы болады. Соны қалай да сені, егер де сен мына бақсылық қасиет болып, сен ата бабадан көтерген кезде сен сондай деген болсаң, сені ана тұрған ана кімді аңдамайды, оның керегі жоқ. Сен аңдайды бірінші. Ең бірінші сен аңдайды. Ана өзін өзі құлап қалайын деп жүрген ешкімді аңдар қайтсын оны. Мен сөйтіп айтады ғой, иә, намаз оқитынның артынан қырық шайтан ереді, намаз оқымайтын бір адам жүреді деген бір. Иә, міне пайғамбарлардың артынан шайтан ереді деген. Пайғамбарлардың артынан, енді пайғамбарлардан кім біз кім? Сонда енді ана кімнің артынан шайтан ермейді дейсің ба? Сонда ойласаң ереді. Ол енді Нұрғиса артынан шығатын ол тып тыныш, мысалы Кенжебай барса айтпауы мүмкін, өйткені Кенжебайға керегі жоқ. Сенде бір қауіп бар, біреу саған алдай салады. Ол солай түседі. Сондықтан ондай болмай жатқан кезде міне қазір мен неге сенбеймін? Егер де осы аққулар жеке жеке мен кәрімәтім десе, мен қандай болып болсын мен сенбеймін. Ағылым аманатым сол. Міне шығарып тұр ғой, өйткені мен бұны қайта қайта тексеріп отырмын. Міне аңдып отырмын да. Ол мысалы мен қазір оп-оңай айыбы тексере саламын құзырда мен. Құзырда аққулар сондай менде 4-5 аққу бар. Оларға қалай сенесіз? Ол 4-5 олар тексеріп отырмын. Қалай тексеріп отырсыз? Ал оны сені қазір қайдан білесің, сен өзің мына қамшы деген не екенін білмейсің, мен сен одан оны 10 есе жоғарыны білгім келеді. Сен оқсай ата жолды жаласың, қалай тексеретінді. Хикмет, сен сұрам, сен хикметке ендің әдеп атқаным сол ғой. Сен хикметін білмейтін болсаң, мен қалай түсіндіремін, саған құдай түсіндіру керек. Мен саған тілмен айтып түсінген, сен оны ұқпайсың, құдай түсіндіру керек. Ол хикмет болған жерде құдайдың барлығы деген сол. Мінекей, хикмет қазір міне қамшыдан қазір сен өт. Түсінесің хикмет. Егер де осыны сенің жағдайың жақсарса, анау немес ұйқың түзелсе, түсің түзелсе, ол не сонда жындарды ма хикмет қой құдайдан. Егер де хикмет болса, демек ол жерде шындық бар. Сен ана Айшадан, ана Нұрғисадан еш жерін алмаған нәрсеңді осы жерден аласың, сонда түсінесің кімдікі дұрыс екенін. Енді мына пайғамбарымызға да айтқанда қарсыласқан, сенікі анау дұрыс емес, анау дұрыс емес, мен пайғамбармын ғой деп айтады дейді Мұхаммед пайғамбарымыз. Сонда айтты, пайғамбар, неге ол деп, сонда айтқан Құранның өзі хикмет емес пе деп. Құранның өзі сол құдайдың берген хикметі емес пе деп. Егер де сен білімге құштар болсаң, Құранның үнінде жүрегіңде ұмытпасаң, ана ата жол жалғасын оқып, ана жазылған нәрсені көріп, соның өзінен сені қайтарады. Мынау хикмет қой, мынау құдірет қой бұл. Бұл адамның несінен келетін нәрсе емес қой деп. Шынында мен де кейде өзім таңғаламын, осыны мен жаздым ба деп. Ал соны бірақ түсінетін адам аз.
бәріне кәдімгі дүниелік бір кәрімет береді да, дүниелік бір не болады. Сол ағыл қалай айтыс болды енді сонда? Ағыл кәдімгі де құрттау іші құрттап кетті. Алматыда болды деген тұрады. Енді осыдан келсейік, оны келсейік, мынау кәрі сен кез келген деген тамақ ішесің, иә, қопамай ана асқазанында тұр екен. Мен айттым жаңа қарын доғар болсын бәрін, мына қарымшыңдау осы әңгімені біз бір айдан кейін, содан кейін сен ана ішіп көр сол тамақтарды құсасың, болмаса ана құйрығын құрттап көт іші асқазанын тасымын. Мінекей ол сенің енді ағылдың оннан біріне жеткенің. Енді одан кейін екінші үшінші қамшыдан кейін сен тіптен анау сасық әйелдердің қасында тұра алмайсың. Сол кезде түсінесің де ана адам тамақтан қалай құрттайтынын, тамақтан не алатынын. Кейін сосын бірте бірте сен өзің сол халге кірсең, сол кезде түсінесің де а адам кәдімгі мына астан уланып өлуге болады екен ғой дегенде, сол кезде сен дегенге сосын түсінесің, а шынында рас екен ғой деп. Мен өзім сол әйелімнің қолынан ішкен тамақтан өліп қала жаздадым міне. Ақырында болмай ішем ішім құрттап кетіп әжетқанмен өқұрта жүгіремін деп қазір сондай аурумын. Сосын ақырында бес күн ашқан деген кезде барып қарасам, қолымда білезік жоқ. Әйелдің несі бар, мына еркектің ұрығы әйелдің қолына жазылады. Сол білектегі альфа, бетта, гамма сәулелер алақанға келеді. Күміс білезікпен байлап қоятын болса, ол кезде алақан тазалады. Қазір мысалы мен білезік жоқ әйел болға білезік әйел жоқ деген мынау білезігі бар әйелдің өзін қамшылап тазартып не қылмай, мен тамақ ішемін деймін соның қолында. Тамақ ішіп ауырамын. Оның үстіне қайта-қайта себетін білсем, онда өлем құрттайды ішім. Міне ағылдың жағдайы деген сол. Алла тағала саған сол дәрежені берсін де міне, ол қарқыс емес, ол үлкен дәреже. Ағылда Алла тағала сондай дәреже бар міне. Бұл қарқыс емес, мен көбісін айтамын, басына келсін деймін де менің жағдайым. Ол не, ол жақсылық. Ол сенің ішіңдегі артық нәрсе тазарғаннан кейін, құрттар шыққаннан кейін, енді сен тамақтың өзін қайна сен ішу керек. Жұрттың бәрі адал деп ішіп отырған тамақты сен іше алмайсың. Сен үшін арам. Міне біздің кезіндегі әулие бабаларымыз сондай болған. Бір бай болыпты, соған үйіне қонақ келді, өз жолға шығып кеткен ғой. Қонақ келді, бір кісі келіпті, сөйтсе сондай бір дәм иіс сезді, сондай бір аты бар сондай кісі дегенде бір әулие. Сөйтті, шай берсе бір кесе ішті, қойыпты, болмайды депті, тұрып кетіп қалды. Сосын енді бай келсе айтады ғой, пәленше келді. Келді шай етті де жеген жоқ, шайды бір ақ кесе ішті кетіп қалды деген. Оқ деген мағынасы бір тамақта бірдеңе болды деп. Соған алыпты ылғи көріпкелдердің бәрін алдыртыпты. Сендер мына біздің тамақты зерттеп беріңдер дегенде, бәрін тамақты сондай ас берген, отырып отырып соны біреу айтты, мына суды қайдан алдыңдар деп. Мына бұлақтан аламыз депті. Сендер мына бұлаққа сендер қой тоқтыңдар ма? Иә, отырып қой шоңдырғанбыз деп. Соның иісі қалған ана кісі соны сезіп соған ішке кетті деді. Қараш, бір жылдың өзінде ана бұлақ ағып жатқан бұлақта қой толыққан шошының иісі қалған ғой. Сосын оқ онда мен құдай айтты деп жаңағы болмайды, мен кешірім сұраймын деп таудың басынан су алдырып соған тамақ істеп ана кісіні арнайы алдырып айылын төлеп ат шапанын жауып қайтарған деген. Міне қазақ бұрын кезде ана қонақты ассыз қайтару деген үлкен бір не болған. Міне көрдіңіз ба, сондай болған кезінде аталарымыз ана тамақтың өзін талғап. Біз қазір шошқа сияқтымыз. Анау шетелден келіп жатыр ма, басқадан келіп жатыр ма, сүттің бәрі порошок, ананың бәрін біз жей береміз. Енді мен таңғалатыным, біздің анау енді бала кезде өстік қой, әжетханадан шыбынан кіре алмайтын тұғынсың да. Ал құрттап кететін. Қазір сол Қызылордаға барамын, баяғы шыбын жоқ. Шыбын жоқ дейін десем, малдарым бәрі шыбыннан тұра алмай тұрады. Мына тұрған әжет сатқаны бар, шыбын қонбайды біздің бауырымызға. Әжетханаға шыбын кірмейді. Оған ешкім ұрыс етпейді. Осыдан ақ белгілі емес пе біздің не жеп жүргеніміз? Біздің қойды сойып, бауырын не қалсаң, көк шыбындар қаптап кетті. Аяқ астынан үйге кіре алмай қаласың. Ал енді адам бауырына шыбын келмейді. Бұл неге? Әжетхана деген құрттап алатын тұғын, бүйтіп құрт кіріп шығып алатын тұғын. Иә, енді қарашы, қазір кез келген айдаладағы әжетхана болсаң, құрт та шыбын да жоқ. Осы біздің мінекей, біз ана алам деген ең бір несі ғой, хайуандардан биік жоқ, жоғары дәреже болғаннан кейін біз сондай уызды құрта береміз. Осылай кете береді. Кейін атымды да майып жағып жейтін заман келеді деген рас, сондай келеді біздің. Әр атымнан кейін радиацияны басқалайды ғой міне. Міне ағылды сондай дәреже өскеннен кейін
оған тек қана таза тамақ жеу керек еді. Соның бәрін таңдап жеу керек еді. Мағанай бес уақыт намазы бар, ане алмайтын болса басқа не тамақ ішкен жоқ. Қызылордада мен қазір бір ақ әйелдің қолынан тамақ ішемін бүкіл дүние. Осы уақытқа дейін қазір анау немерем 7-ші класқа барады, сондай мен көп бол көрмеген. Сол келіннің қолынан құдағайдан бірде бір кесе шай ішемін дедім. Соның бәрін мен әдейі істеп жүрген жоқпын ғой. Соның бәрін бір немен істеп жүрмін, тәкәппарлықпен жасап жүрген жоқ. Іше алмаймын. Құсамын. Көрдім құсып. Және менің бір жындылығым бар, тексеріп көремін деп міндетті түрде. Енді қара, Қызылордадағы әйел күйеуі жоқ, ажырасқан, біраз уақыттан бері енді сөйтіп жүріп, ол енді біздің кезінде бізбен бірге тақуалық ұстанатын, мәсін енді тастамайды. Ең ол енді тазарып болды дедім де, өткенде соны қамшылап жүрдім де, не қылады дейсің, қолынан тамақ ішейін, тағы өліп қала жаздады. Қамшылағаннан кейін қолынан тамақ ішейін, тағы өліп қалады. Қоя өзі қорқып кетті. Сол үш күн ауырды мына. Екі рет құлардан өліп қала жаздап келдім осында. Ауыр. Осының бәрі мен әдейі істеймін бе өзіме? Осының бәрі міне ағылмауы сондай болған. Ертең алла тағала міне саған да соны жазсын да, көр соны. Сонда ана ата-бабаның бақсы аталарыңа жалғанасың. Сонда барып сен анау жеті атам көтеріледі. Қазір 10 жыл емес, сенің денің бәрі осындай, қазір мен өзім жаңағы құсқым деп ас қазаның бәрін сөйтіп отырып жеті атам көтеріледі дейді. Ол ешқандай келмейді ол. Физикалықта неге келмейді. Сенің аталарың ана әуле болдың, ол тегінен тегін жеткен жоқ. Олар жұпар есті қазір. Олар жәннаттық. Ол сенен өте алмайды. Көтеру үшін ана несі ұрқы сенен өту керек. Саған қасиеті қону керек. Алла соған жазсын. Бірақ қазіргі біз оны екі ортада сөйтіп көбісін алдап жатыр да, ана алдап байлап қояды. Ой, сен атаң көрсең керемет болды деп көрдім дейді. Осының бәрі өтірік. Өтірік қой, ол әлі айтып жүрген жоқ. Мына біздің арамыздағы ана бірлік жоқ. Сол нұрын ұстазы болсын, басқасы болсын, солармен бір бірдемесін шешіп алып қалғанда келіп ақылынан бір бірімізге көмектессек басқаша болар еді да, атаулы көтерілер еді. Ол жоқ қой, бәрі шетінен керемет болғысы келеді мен деп. Қазір міне сен айтып отырған атам бақсы деп отырған жерді тоқтатуды көрсетті, жаңбыр осылардың барлық белгілерін көрсетті, аурудың барлық несін себептерін қалай не қылды күресуді көрсетті. Осының бәрін маған емдесін деген емес қой, маған керек жоқ оның бәрін. Осыны сен ұстауың керек, мына сендер ұстауларың керек, сендерге батасын беруің керек, сендер хикметін көрсетулерің керек. А сендер қазір әлі өздерінің ақылдарыңда толық өспеген жеке жоқ. Кез келген ол не ол жете деген иммунитет қой. Кез келген нәрсеге мына пайымдап таразы салу жоқ, сеніп қаласыңдар да. Иманды болсын данахан деген шәкіртім болды менен бір жас үлкен еді. Құранды сен әлі құранды бір оқыған жоқ, ол 45 оқып біледі оқыған. Сөйтіп жүрген кезде ана әйелім мен екеуі де не болып қалды, әңгіме болып қалды. Сосын айтатын данахан сенің бір еркек емессің деймін. Неге дейді ол? Сен еркек болсаң ана сол қалды бір алдаш деймін да. Әйел адамды еркек адамсың. Сен арқасын қағып алмай салшы, мен сонда сенемін сені, ол жетенің бар деді. Біз сондаймыз да қазір міне. Біз әйелді онда алдамақ түгіл өзіміз алданып қаламыз. Күнде алданамыз. Міне ана өйткені еркектің ақылы жоғалып тұру керек. Ақылын біліп тұру керек та, әйел не айтады, оны не айтып тұр, нешін айтып тұр деп ана өзінің несіне баланы қалай не қылсаң тәрбиелесең әйел адамда сондай жас бала сияқты. Дүниелік неден біз әйелмен оза алмаймыз. Ал бірақ ақыреттік ақылдан, ақыреттік неден оны біз биік тұруымыз керек. Қазір сен осыны анықтай алмайтын болсаң, ақыреттің өмірдің қағидасы ғой, мен саған неге дұрыс емес деп отырған? Өйткені осы маған жаздырып отыр, қандай жағдайда аруақ көтеріледі, қандай немен байланысты, осылардың бәрі 49 кітап жазсын деген бар, оған 15-16, 17 мың кітаптай ғана жазылды. Адам ішкі дүниесін, оны сен ыза қайдан шығады, қызғаныш қайдан шығады, іштарлық қайдан бойына болады, көріп көрді қайдан. Осылардың бәрі мен күнделікті оқып жатқан кітабым осы ғой, маған оқытып жаздырып жатыр. Ол 49 кітапты қай уақытта жазып үлгіремін мен білмеймін, алла тағала өзі біледі оның қай уақыттан. Осының бәрін енді мен оның бәрін жазып не жатқанда маған осыны біреулер соны сендер сияқты өздерің соны әрі қарай жалғастырып кетулерің керек та. Мен тек есігін ашып жатырмын бұны. Қазір сенің дәрежең егер де осы бақсының несі анау отырған профессор ақпен философтардан жоғары болу керек. Өйткені сендер тегінде атан тұрған бақсы болған. Бақсы деген ол бір не емес, бақсы деген қазір анау тұрған психологтар ма отырған академик.
олар нәрде қайын тұр, да? Біз сонда қалыппыз ғой. Бір ілімде баяғына менгеріп, соған жеткен. Сон өзіміз тегімізде тұр. Сондықтан оған үшін сен өзің тұқымда тұрған қасиетке мақтаныш, соны меңгеруден бір құлшыныс, ықылас болмайтын болса, мынандай жағдайда ол өзіңді өзің тоқтатып жүре бересің. Анау дұрыс айтты, анау айтты деп. Ол өзің айтқан жоқ, солай салды. Бірақ оның білімі жоқ. Сөйтіп төмендетті. Егер де анау қандай ақыл, сұңқар болсын, мейлі тақуа болсын, білім жоқ болса, онда Ибліс оны білімменен ана ұйықтан неғыпты. Білім деген қуат қорғап тұрады. Сонда ата жолын болады. Сұрай енді қойса, ата жолын жалғас неше рет оқы деген? Құран неше рет оқы деген? Білім бар ма екен? Білім жоқ болса, мейлі қандай қасиетті болсын, алданады. Міне, ол Ибліс-тің заңы. Сол Құранда айтқан. Мен тура жолдан отырып аламын деп. Білімсіз қайда барасың? Ал Ибліс құлама. Мен кездестім Ибліспен. Қолында жеңген білімнен де. Бірақ сенген жоқ. Бір аты жоқ 7-8 жыл болған кезде. Дұрыс, оған оқымаған нәрсем жоқ. Бала кезін оқып келе жатырмын. Инженермін. Бүкіл нем бар, физика нем бар, қайтан ақтарып оқыдым. Бірақ сонда мен сенген жоқпын. Ол Ибліспен, Ибліспен қалай мен білімді ұшқам деп. Ай, түбін не болады? Ақырында ілімнен кетіп тұрады. Екеуінің арасын жалғау керек. Сондықтан қазір сен осының бәрін дұрыстап ойлан, ақылға сал, тарасын, бұл нәрсенің бәрі қиымет деп осын да. Міне, біз қазір мен былай айтамын, анау былай айтады, кенжебай былай айтады, әрқайсымыз пікір, өзіміздің біліміміз бар, өзіміздің білгеніміз бар, бір қарама-қайшылықта жүре береміз. Бұның бәрі ортағымен хикмет. Алланың барлығы хикметімен. Сен өзіңнен ізде. Өзіңнен осында келгеннен кейін өзге өзі хикмет бастады ма? Сенің атаман әруақ саған неғыла бастады ма? Ашық келді ма? Міне, яғни құлайдың несіне қарай сен жақындаған бір адам. Бәрі нәрсені құлай көрсетеді. Құдайға жақындаған. Сенің ғана отырған қазір теріңдегі түлеген бәрі өзін өзі ішіндегі шыға бастайды ма? Дәретпе ұл шыға бастайды ма? Міне бір хикмет. Ал ол хикметті Құдай бір әділетсіз емес кезгелігінде бере салмайды. Демек, мына жерде шындық тұр. Егер ондай хикмет болмаса, сен деген осы жерден Құраннан жеп алмайтын болсаң, сен осы жерден алмайтын болсаң, мен қанша білімді сайрамын, онда жолама. Онда бір жалғандық бар. Хикметпен жүруіміз керек та. Егер де хикмет жоқ болса, ол анау амалға айналмайтын болса, онда жалғандық бар. Мен қанша бір ғұлама болып отырайын, мен онда өтірік бар дейміз. Осылай келісейік. Әрқайсы, мен бәрі келгендерім бар, бағам көп шәкірдің қажеті жоқ. Үш-төрт адам жүрсе, ол қалған мүмкін өзің қоғамда аллаға шығып айналайын. Кедергі келтіресің деді. Ал сенің қашан неғанша мен міндеттім. Ана ата бабаңа сол бақсы атаңа жалғанып, соны қамшын ұстап, ертең жұрттың бәрі сен арқылы сөйтіп не қатса, онан артық не керек? Керегің жоқ маған деймін. Бірақ мен сенің сыртыңнан осы Бижан Юсіп не қатыр десе, маған сол жетеді да. Қазір соны құтқаруымыз керек өзімізді, өзің атаңды. Сен қамшы ұстамай, әуреуің ба сенің? Жеті адам көтер. Жеті адам көтер, үш төрт адамға жете алмайсың. Қамшы ұстау керек, ана қасиет меңгеру керек, ана денеңде тұрған мынаның бәрі осы ұл бұның бәрі. Сен келінші, сен ұл емес, сенің нұр шығатын дәрежеге жету керек. Ананың бәрін өзің жағуың керек. Қарынды кету керек. Сол ертең не түседі? Ораза ұстайсың, ораза ұстайсың, соның бәрін өтуің керек. Бұл шамалар уақыт. Ертең бойың тіктеледі, сосын жұрттың бәрі айтады, бәкім сен өзгеріп кетсің ғой деп. Ана жүрісіңде неғыла бастайды, жұмысыңда реттеле бастайды, бәрі өз орнына келеді. Бірақ оның бәрі айыретті, кеше асып өтіп келіп, мен қамшыдан кейін дұрыстап кетемін бе дейді. Сен осы уақытқа дейін істемеген нәрсеңді келіп, қамшыдан салып бәрін дұрыстап кетіп, оны болмайды оны. Ол бітті ғой, да алып бітті ғой енді. Күнгі жұмыс дұрыстап кетті. Жұмыс көбейді, мен айтым жұмыс көбейді. Енді сен не алатын болсаң, әлдің әйелің түзеуің керек, ана өрісің түзеуің керек. Ол уақыт қой бәрі бір майда бір инемен құдық қазғандай деген осы кәдімгі. Бойыңды өрісің жинайсың, неңді жинайсың, әрі қарай сосын өзі ертең енді бір айдан кейін осы тағы бір уақытта емге келесіңдер. Ол екінші емнің несі бөлек. Бұнда қазір міне сендегі қарақшылым. Қарақшылым түзеледі. Екіншіде мынау сарықшылым түзеледі. Үшіншіде қансу түзеледі мінекей. Осы сафра деген сабыда дейді. Осы үш қышың теңдігі басталған кезде сенде мынау болардың бәрі сенің жүрегің емші тұрған. Жоғалып кетеді 70%. Ал өзің енді қазір осыған барда анау не бар доғдырлада неңде ұрығыңды тексертіп қой, санатып қой.
сосын қамшы біткеннен кейін қайтадан санады. Көр, содан түсінесің. 3-4 есе сен қуатың артпаса, ондай дұрыс емес. Ал оны арттыратын медицина әлемде жоқ та. Ондай жоқ әлемде. Қазақта ғана міне Құдайдың берген нығмет деген. Мен солай айтамын да. Еф оп-оңай да, бұл не арқылы тексеру? Патенция арқылы тексеретін. Әйелді де елді. Әйелдік те патенциясын тексеру қиынды. Оны ана жақтыр деген. Еркек толмай. Еркек орғын алады да, ана несін санай, қанша? 60 миллион болатын болса, сенде 20 миллион болса, онда сен үш есе төмен, ал қарасаң ана көбейеді. 40 миллионға, 45 миллионға, өзің ана доллардың өзінің нелері бар. Бәрін беремін. Оны тексересің. Болады. Оған мен 100% өйткені оны беріндегі чиппен байланысты. Беріндегі тұрған чип сол ана атауын қарап. Сенің қазір ұрығың қазір не болатқан қаяқтағы жетеді. Өзің ойлашы. Егер адам көтеріліп неге жалғанатын болса, беріндегі чип жалғанатын болса, сенде қазір 40-тағы еркектің несіндей нең болуы керек. Қуатың болды, жұмыс болады. Оны өзің сезесің. Түсінесің оны. Мазалай бастайды, сосын адамға күш қуат ене бастайды. Бір шалып келеді, бір демен істегің келеді, бір демен болып білгің келеді, ойында сөйлей бастайды сосын. Бәрі саған келіп тірілді. Жарайды ғой.